Assalamu alaikum Közkaraktı görermen eferde ötkir til suhbat alanı bugünkü xabarımızdın qonağı Айтыскер ақын Дарын жастар сыйлығының лауреаты Қазақстан Республикасының еңбек сіңген қайраткері Асларна телеарнасының директоры Мұхамеджан Тазабек Мырзаға қош келдіңіз. Кез келген хабарда өткір тілді бастайтын мен үнемі бірінші сұрағым бар еді. Сіздің автопортретіңізді екі ауыз сөзбен. Осы сізден де сұрағым келіп отыр. Жалпы енді сізді бір ғалым бейінсем енді ғалым доктор атағыңыз жоқ енді. Саясаткер дейінсем саясатқа мүлдем қатысың жоқ. Жалпы сізді қалай таныстырған үшін ресми жаңа атақтан бөлек сіздің автопортретіңіз қандай егер өзіңізге айтса? Өзіңді бір ауыз сөзбен суреттеп берді. Біз кешегі жыраулардың соңында қалған тұяқпыз ғой. Жыраулар бейбітшілік заманда жыр айтты. Халықтың былайша айтқанда рухын көтеріп отырды, тарихымен таныстырып отырды. Жаугершілік заманға келген кезде жұрттың алдына шығып, неден сақтану керек, неден қорғану керек, соны ескертіп отырды. Сондықтан біз кешегі бір сөзбен айтқанда сол жыраулар мұрасына, солардың қоғамдағы қайраткерлік келбетінің сақталуына барынша адал болуға тырысып жүрген перзент біз деп есептеймін. Жыраулар демекші жалпы сіздің ақындығыңыз жалпы айтысқа келген эффектіңіз өте зор болды. Жалпы біздің жасымызда осы тәуелсіздік құрдастары сіздердің айтыстарыңызды көрумен ер жеттік. Сіздердің айтыстарыңыз бар, сіз бар, Оразалы ағаларымыз бар жалпы. Бірақ Бегаш Шойбеков дейміз айтыстың арыстаны деп жатамыз. Сол қатардағы үлкен азаматтармен бірге бір айтыстың биігіне қалықтап шықтыңыз да кенет кетіп қалдыңыз бұл өнердің саф өнеріне кетіп қалдыңыз. Жалпы сіздің айтыстан кетуіңізді де бір түрлі қалай айтсам ба, ойды сансаққа жүгіртіп басқа бір дүниелерде негіздейтін адамдар да бар. Діни дейміз, басқа дейміз. Жалпы сіз айтыстан неге кеттіңіз? Өзің дұрыс айтып отырсың. Егер де мен айтыстан жұртты жалықтырып, немесе осы қашан кетеді деп, әбден көзіне сүйеліп болған кезде жұрт бұлай іздемейтін еді. Мен айтыспағаныма ондаған жылдар болды. Әлі күнге дейін адамдар сағынып іздеп жатады. Яғни мен дұрыс істедім деп ойлаймын. Себебі дүрілдеп тұрған кезімде, яғни атым шауып бәйгеден кеп тұрған кезде мен айтыс сахнасынан кетіп қалдым. Оған бірнеше себеп болды. Бірінші себеп сол кездің өзінде біз саха ақын болып қалып, артымыздан інілеріміз тықсырып келе жатқан болатын. Бізден сәл алдын жүрген Аманжолға, Меліске сендер қашан жол бересіңдер, немесе осы жолы бәйгені маған бер, сендер қашанғы бәйге аласыңдар деген секілді пендешілік сөздер ауық-ауық айтыла бастаған кез болатын. Яғни ол сөз аз уақыттан кейін бізге де айтылатын еді. Барынша абыройды сақтауға тырыстық. Екіншіден тура сол кезеңдерде қарасақ қоғамның рухани саласында атқарылмай жатқан біраз шаруаларды көрдік. Елбасымыз айтқандай, тәуелсіздікті әр адам көзінің қарашығындай қорғау керек дейді ғой. Осы қоғамға мен немен үлесімді қосам, мен не нәрсемен үлесімді қосам деген бір қызығушылық идеялар, ойлар болды. Яғни қолымнан басқа да тірліктердің келетініне көзім жетті. Сосын жайлап сол нәрселерге белсенділік танытып, өзімнің оң жамбасыма келетін, қолымнан келетін істерге қарай ауыса бастадық. Бір әзірге ырққа көнбеген әлеуметтік желі дейтін дүние бар. Олап шолап жататын дүнием. Жалпы сол жерде мына Дала Ньюс дейтін порталда мынадай бір жазба шықты. Бас мүфти Ержан Қажы Малғажыұлы алдағы жылы қызметінен кетіп, оның орнына Мұхамеджан Тазабеков мүфти болуға талпынып жүр екен деген сыбыс таратты. Жалпы егер мүфти болсаңыз, бір дінге қандай реформалар әкелер едіңіз? Бұл біріншіден менің тегін жарнамаларым ғой. Қоғамда адамдар кейбір адамға зиян жасаймын, сөйтіп оған әртүрлі тас атамын, немесе жұрттың назарын аударамын деп ойлайды. Бірақ шынтып айтына келгенде ол адамның халықтың әрдайым назарында болуына мүмкіндік жасайтынын да ескере бермейді. Бірінші мүфтилік деген не нәрсе? Мүфти деген ол пәтуа шығаратын адам. А пәтуа шығаратын адам ол араб тілінен терең хабары бар. Діннің бүкіл қағида шариғаттарын терең меңгерген, ішкі сырттағы ғұлама ғалымдардың бәрімен байланыс орнатқан үлкен тұлға болу керек. Неге ондай әңгіме тарайды? Себебі біз жұрт арасында
Осы телеарна басқарып, менеджерлікпенен өз ісімізді дәлелдедік. Белгілі дәрежеде біздің тәлім-тәрбиеміз, өсиет-өнегеміз, жұрттың алдында кейбір насихаттарымыз өтімді болған шығар. Сол себептен де ел арасында біреулер шынында да мүфти көргісі келетін шығар, біреулер шынында да оны арандатқысы келіп айтатын шығар, а бірақ мен Құдайдан тілейтін нәрсем осы мүфти болмасам екен деп. Осы аяқ астынан сондай нәрсе басыма орнамаса екен деп. Себебі ол үлкен жауапкершілік. Үлкен жауапкершілік. Мүфти деген ол бір шенеуніктік қызмет емес, ол Құдайдың атынан, пайғамбардың атынан қол қою деген сөз. Алланың атынан және Алланың елшісінің атынан қол қою деген сөз. Екіншіден, неге мен мүфтиге талпынуым керек? Егер менің сөзім әлеуметтік желі арқылы халыққа барымды беріп жатсам, мені онсыз да жұрт танып төріне шығарып жатса, мен қай жерде де өз қабілет қарымыма сәйкес жұмысымды атқарып жатсам, маған басқа артық жауапкершіліктің не қажеттілігі бар? Үшіншіден, біз 2000 жылдарға дейін діни мамандардың, діни білікті адамдардың жоқтығынан көп нәрседен қапы қалдық. Яғни интернет ұстаздар пайда болды. Адамдар виртуалды ұстаздар арқылы қаншама қажетсіз нәрселерге уланды. Құдайға шүкір, 2000 жылдан кейін көп деген біздің қазақ жастары іштен сырттан оқыған бітіріп келді. Қазір мүфти боларлық немесе ғұламалар кеңесінде үлкен-үлкен ой айтып пәтуа беретін қазақ жастар бар, Құдайға шүкір. Сондықтан да мүфти болатын жігіттер өсіп келе жатыр. Керісінше біз солардың дұрыс сөзін халыққа жеткізуге қызмет жасауымыз керек. 2006 жылды білесіз, ЮНЕСКО жаңағы Қожа Ахмет Яссауи жылы деп жариялады. Бұл енді бір қазақ үшін емес, түгелдей түркі әлемі үшін үлкен қуаныш жаңалық болды. Осы тұрғыда мына көп сын айтылады сіздердің тарапқа. Осы Асланы телеарнасы Қожа Ахмет Яссауидің жылы болды, соған неғып бір хабарлар жасамай, неге арнайы бағдарламалар арнамайды деп көп сын болды. Оны сіз енді көріп біліп жүрсіз. Өзіңіз жалпына Таразда жаңа жастармен кездесуде айтқан екенсіз, Қожа Ахмет Яссауи жылына қосымша ұлы тұлғаларға арнап арнайы хабар дайындаймыз деп. Осы уәделер қаншалықты орындалып жатыр? Қазір қандай хабарлар шығып жатыр? Біз Асыл арнаның концепциясын бірінші күннен құрғаннан бастап, діни бағыттағы бүкіл бағдарламалар Қазақстан мұсылмандар діни басқармасымен бірлесе отырып жүргізілетіні айтылған болатын. Сол себептен де біз сол келісім шарт бойынша барлық дүниелерді өзің кезең-кезеңімен шығарып келе жатырмыз. Мәселен, әсіресе мына шетелге барған кезде, басқа әлемдік деңгейдегі мұсылмандардың конференциясына барған кезде, Құл Қожа Ахмет Яссауи бабамыздың аты дүркін-дүркін айтылып, олардың аузында үлкен-үлкен еңбектері айтылып жатқанын біз естідік, тіптен таң қалдық. Бұл қазақ даласындағы мұсылмандардан гөрі шет жұрттағы былай әлемдік руханиятты зерттеп отқан адамдардың назарына қатты түскенін және олардың ЮНЕСКО деңгейінде соны бекітіп жанашырлық танытып жатқаны былай айтқанда таң қалдырып қана қоймайды, керісінше бір жауапкершіліктер жүктейді. Сол себептен де биыл біз Құл Қожа Ахмет Яссауиге қатысты Қожа Ахмет Яссауи кім, оның философиялық трактаттары, оның ұрпаққа не айтқысы келгені жайында бір күрделі үлкен бар мүмкіншілігіміз салған деректі фильм аяқталу үстінде қазір монтаждалып жатыр. Осы жылдың аяғына дейін эфирге шығады. Біз ол жерде көптеген осы Яссауи зерттеуші адамдар, Зікрия Жандарбек, Досай Кенжетай, Кеңшілік Тышқан немесе Айнұр Әбдірәсілқызы сияқты әр осы дін саласында Яссауи танушы болып жүрген Мекемтас Мырзахметов ағаларымыз, осы кісілердің барлығын сөйлеттік. Асыл арна телеарнасының дарлы директор ретінде осы жерде біз өткіртілді, осы бір сөзбен нүкте қойылса деп едім. Жалпы сіздер қай жақтан қаражат аласыздар? Қай жақтан келеді? Былтыр бір жыл бұрын ғана ойбай Сауд Арабиясы қаржыландырады екен, араб елдерден осындай ақша түседі екен, солар арқылы жүргізіп отырады екен. Бұл кейбір адамға сенгенге ыңғайлы болып көрінуі мүмкін да. Адам сенгісі келуі мүмкін да, мысалы үшін. Бірақ шынтуайтында Асыл арнаның бюджеті өте үлкен емес. Кейбір Қазақстан телеарнасының облыстық деңгейдегі филиалының мүмкіншілігі бізде жоқ. Былайша айтқанда Құдайдың берекесіменен келе жатырмыз. Екінші, нақты қаржыны беріп отырған қазақстандық меценаттар.
Қазір Құдайға шүкір, жақында ғана мысалға Алтын жүрек деген үлкен бір акция өтті. Сол акциядан мысалға біреу детсат салып беріп жатыр, біреу үй салып беріп жатыр, біреу мүгедектерге көмектесіп жатыр. Сол жерде жүлде алып жатқан кейбір жігіттер де біздің демеушілеріміз. Сол қазақстандық демеушілеріміз жәрдемдеседі. Бірақ білуге тиісті құзырлы орындар, тиісті органдар, тиісті министрліктер ол кісілердің аты жөнін фамилиясына дейін біледі. Олар тек қана бір асларынан ғана жарылқап отырған адамдар емес, олар Қазақстандағы басқа да әлеуметтік бағыттағы салаларға өзінің мүмкіншілігінше қаржы құйып отырған адамдар. Олар да шама шарқы келгенше біздің проектілерімізді қаржыландырып отыр. 100% бұл қазақстандық проекті. Екіншіден, біз кейде осы сұрақты қойған кезде неге ойланбайды екенбіз деп ойлаймын да. Жақында маған бір журналист осы сұрақты қойды, сонда мен айттым енді. Сіз соншалықты Қазақстан мемлекетінің қадағалаушы органдарының әлеуетіне сенбейсіз ба дедім. Қазіргі уақытта бір банкоматтан Астанадағы адам Алматыдағы банкоматқа 100 теңге түсіретін болса, оның бәрі бақылауда. Оның барлығы асты сызылып, кімнен кімге қандай қаржы түсіп жатқаны белгілі. Ал асыларына пайда болғалы 10 жыл және ол жерде қаншама жұмыстар атқарылып жатыр. Ол нәрсенің барлығын егер ол шетелден қаржыландыратын болса, оның үстінде атышулы елдерден ақша түсетін болса, 10 жылдан бері ай қарап отырған жоқ қой адамдар. Сондықтан бұл нәрсенің басы ашық. Мысалы, мен вахабистердің қалай пайда болғанын білем. Оның отаны Таразда болды. Таразда сондағы жігіттер ұйымдастырды. Мен әуелі вахабизм дегенді білмедім өзім. Кейін іздендім, жақсылап тұрып бүкіл тарихын. Соныменен Тазабектің үйінде, Тазабекті білесің ғой, ана 20 вахабистпенен мен бас қостым. Түсіндірдім оларға ұстаз. Ертең бұның бәрібір қоя басы шығады, қарбет боламыз. Сонда қарбет болмай ойланыңдар деп жібергенбіз. Содан кеткенбіз, содан қайтып олармен мен кездескем жоқ. Олар әрекетін істеп жатыр ғой. Бірақ істемейміз дейді, астыртын істеп жатыр, оны орындарды біліп отыр, мен айтпай-ақ біледі. Мына оқиға жайында не айтуға болады? Бұл осыдан 11 жыл бұрынғы болған оқиға. Сіз нақты сұрағаннан кейін мен нақты жауап берейін. Шорабек Айдаров деген айтыскер үлкен танымал ақын ағамыз 50 жасқа толып, білесіз. Егер ондай дәрежедегі радикалды бағыт ұстанатын адам болатын болса, ондай өнерпаздың төңірегінде шоғырланбас еді. Сондай ақсақалдың мерейтойынан шыққаннан кейін мен үйге дастархан жайып, сол мерейтойға келген шөкеңнің шәкірттері мен достарын үйге шақырған болатын. Ол жерге келген асабалар, шөкеңнің өнердегі шәкірттері, менің күйеу балаларым сол қызмет етіп жүрген. Сондай бір 20 шақты жігіттер жиналып қалды. Тіптен оның ішінде намаз оқымайтын, тіптен оның ішінде ешқандай діни рәсімге қатысы жоқ адамдар болған. Сол шөкеңнің тойына қатысқандықтан Мекемтас ағаға да ұсыныс білдірдім, аға үйден шай ішіп кетіңіз деп. Мен егерде ондай бір діни мақсаттағы ойын болатын болса, мен үйге шақырмас едім. Мен басқа жерде кездесу ұйымдастырған болар едім. Мен өзімнің отымның басына, балашағамның қасына, мен Мекемтас ағамды ақсақал деп шақырдым. Біздің қайғы қасіретіміздің өзі нартай осында, біз қазір діни ғұламаға мұқтаж жетім қалыппыз. Біз ақсақалға мұқтажбыз. Қазір дастарханда бата беретін ақсақал көп, бірақ екі жас ажырасайын деп жатса, соларға ақыл айтатын ақсақал жоқ. Қазір келіп шапан киетін, шалқып төріңде отыратын шал бар, бірақ бәтуәлі сөз айтып, сені ұйытып, ақ жол, дұрыс жол тауып беретін қарияға мұқтаж болып отырмыз. Біздің кешегі құлдық санадан шығып, зиялыларымыз, қаймақтарымыздан қырылып кеткені сондай 25 жыл болды тәуелсіздік алғанымызға. Әлі есімізді жия алмай келе жатырмыз. Әлі бір 5000 теңгенің тамағын берсе, жастарымыз шешініп кететін қасіретті көріп отырмыз. Біз сондай халық болып отырмыз қазір. Зиялы қауым деп жұрт бетіне қарап отқан зиялылар бір болмайтын тақырып үшін бір-бірінің бетінен алып, жағарды жыртысып, өзінен кейінгілерге үлгі көрсете алмай отырған зиягерлердің, зиялылардың замандасымыз. Біз ақсақал деп
bir ölgü tutup betine karap oturgan adamlarımız osulay közümdü bahar aytıp koyup jala jaup ötürk aytatın zamanının köygeri bolup oturmuz. Mekemtas ağamızdı men buğan da indi sıylagam, budan kiyin de sıylayım. Ne üşin? Ol kisi bizdiñ aqtañdaq zamandasta zamanımızı aqtarıp tarihi keşege tarihi sanamızdı jañgırtıp keşege bizdiñ qalay quldukka tüskönimizdi qanday tamaşa kitap jazdı. Кешеги Бауыржан танудагы канчама томдук эңбегинин өзү неге турат? Абай танудагы үлкен эңбеги неге турат? А бирок ал киши Абай танушу, Бауыржан танушу болгон мен дин танушу эмес кой. Дин жайында пикир айтууга ар кимдин укугу болгон мен де диндин казанында кайнап, ар түрлүү жамааттардын ичинде жүрүп, солар менен бирге сажидеге жыгылып, солар менен бирге тарауих намазын окуп, солар менен бирге ауыз ашарда жагаласып жүрүп, ичинен тааныган бир бөлөк да, сыртынан топшулаган эңбеги бир бөлөк кой. Типтен Нартай энди өзүң әділетті көз қараста жүрген адамсың ғой. Бір қылмыскер ұрлықпен ұсталатын болса, соттың үкімі шықпайынша оны біз күдікті дейміз. Оны біз үлкен қылмыскерлікке апарып тастауға біздің заңымыз рұқсат етпейді. Типтен қылмыстың үстінде қолға түскен адамның өзін біз анық-қанығына жеткенше күдікті ретінде ұстаймыз. Қазақта үлкен қағида бар, Нартай. Бір кісі жайында бірдеңе айту үшін дейді. Сен үш түрлі жағдайда болуың керек дейді. Бұл қай заманнан келатқан қағида? Толыққанды сен бір адам үшін бір сөз айталу үшін. Біріншіден, сен онымен көрші тұрған болуың керек. Алыс-беріс боп, оның күнделікті өмірінен хабардар болған адам болуың керек. Екіншіден, сен онымен сауда-саттық жасасып, дүние арқылы сыналған болуың керек. Алыс-беріс адамның ішкі-сыртқы дүниесін ашып тастайды. Үшіншіден, сен онымен ұзақ сапарда бірге болып, оның қандай адам екеніне толық көз жеткізген болуың керек. Сол кезде барып, мен мына адаммен құдаласайын деп ем, немесе бұл адам дінде қай бағытта ұстанады, немесе бұның үйіндегі мінез-құлқы қандай десе, осы үш түрлі сыннан өткен адам ғана ол жайында түйінді сөз айта алады. Ал мен Мекемтас ағаммен көрші емеспін. Мекемтас ағаммен сапарға шығып көрген емеспін. Мен өмірде ол кісімен сауда-саттық жасап көрген емеспін. Сондықтан, осындай әрі туыс адамбыз. Біз жақын рулас адамбыз. Сондай ақсақалдарымыздың пайда болуы бұл кезеңі кеңестік кезеңнің бүгінгі шығып жатқан нәтижелері ғой бауырым. Бір сұхбатта айтып едіңіз сіз, бізді сәләфи дейтіндер отпен ойнап жүр деп. Жалпы бұл және осы тұрғыда мына кинодокументалист Қалила Омар дейтін азамат бар ғой, сол жазыпты. Тазабевтің отпен ойнапсыңдар деген зілді сөзі алдын ала белгі берген жанашырлығы ма деп сұрақ қойыпты да. Жалпы бұл да қаңқу сөз бе, және әлгіндегі жаңағы бізді сәләфи деп жүргенде отпен ойнап жүр деген сөз, бұл бір ескерту ма? Өте бір жақсы мәселені көтеріп отырсыз, Нартай. Бұл Шымкент қаласында жергілікті журналистерменен сұхбат алған болатын. Сол кезде ол кісілер, жалпы сіз ішкі сипатың, ішкі дүниеңіз сәләфи екен, сыртқы дүниеңізде сіз соны жасырады екенсіз деді. Сол кезде мен берген жауабымды олар жылмалап алған тұсы бұл. Ол жерде мен айтқан болатынмын. Жалпы адамның ішкі дүниесін Құдайдан басқа ешкім білмейді. Мұсылман баласы, қазақ баласы түсі жылдан түңілме, немесе түсі суық екен, бұдан жақсылық шықпайды деп адамның сыртқы сипатына қарап қарым-қатынас жасаған. Сыртқы сипатында адам қай бейнемен келсе соған сенуге тырысқан. Себебі ешбір пенденің ішкі дүниесінде не бар екенін, ішкі дүниесі махаббатқа толы ма, зұлымдыққа толы ма, оны тек қана біз сыртқы сипатындағы қарым-қатынасымен амалына қарап қана айқындаймыз. Сол жерде мен айтқан болатынмын, менің ішкі дүниеме қарап, менің ішкі дүниемді оқу, бұның жүрегінде мынандай ой бар деп айту, бұл отпен ойнау, бұл күнә деп айтқан болатынмын. Мен сәләфизм деп кінәлау, отпен ойнау деп айтқан жоқпын, ол менің бұрмаланған сөз. Және сол сөз біреулерге керек болған шығар, ары қарай жалаулатып алып кетті. Ал енді шын сәләфтар ол өмірден өтіп кетті. Олар пайғамбардың көзін көргендер, пайғамбардан кейінгі заманда дін таратқан аталарымыз, бабаларымыз, сахабалар, табиғандар болатын. Ал енді қазір мен сәләфимін деген сөзді қолдану, немесе сондай бір ұстанымдамын деп айту, ол ел ішіне түсініспеушілік тудырғаннан басқа еш нәрсе емес. Себебі біз қай заманнан сәләфиіміз деген жоқпыз, альхамдулилла мұсылманбыз дегенбіз. Егер кешегі Ахмет Байтұрсыновтың алаш зиялыларының сөзіне қарасақ, альхамдулилла қазақтың саны бәленше миллион бопты. Альхамдулилла мен мұсылман екенмін деп Абай бабаларымыз Аллаға мақтап айтқан. Сондықтан бізге ешқандай да мұқтаждық жоқ, бір
үй ішінен үй тігіп мен бәленшемін, біз бәленше жолды ұстануымыз керек деген сөз ол қоғамға қайшылықтан басқа еш нәрсе емес. Ал енді көз алдыңда көрініп тұрған адамға бұл сәләфи екен, бұл басқа екен деген қазіргі уақытта керемет бір толқыннан толқын туғызған нәрсе болды. Себебі бір ел ішінде жүрген елеусіз бір дінге қатысы бар жігіт жаңағы маған осындай бір хат жолдауы менен қазіргі уақытта үлкен танымалдыққа ие болды, мысалы жасыратын жоқ. Қазір адамдар танымал болғысы келсе Баян Есентайбаға барып тиісе, танымал болғысы келсе Бекболат Тілеуханға барып орнады, танымал болғысы келсе айтулы адамдардың жағасынан ұстайды, әпсетте танымал болады. Бірақ біз ажырата білуіміз керек. Атақ пен абырой ол екі бөлек нәрсе. Атақты жұртпен жағаласып жинауға да болады, жер өртеп ат шығаруға да болады, немесе дауласып жүріп даукес болуға да ат шығаруға болады. Бірақ абырой ол әділдікпен, ол тазалықпен келеді. Мәшһүр Жүсіппен кезіндегі Абай Құнанбайұлының кездесуін білеміз ғой бәріміз. Абай адамза талай кісі келген ғой, мен мәшһүрмін деп. Сол кезде барлығына бір сұрақ қойған екен ғой, Құдай қайда деп. Біреу Құдай аспанда, біреу жерде, біреу көкте Христолдыр дейтін көрінеді. Сөйтсе Мәшһүр Жүсіппен өз келген кезде сұраған ғой тағы да, Құдай қайда деп. Сөйтсе айтты, бірақ Құдай қиналып еңбек етсең білегіңде, шынайы дұға қылсаң жүрегіңде депті, яки Құдай мекенсіз депті де, барлық жерде бар деп. Осымен келісесіз бе? Біріншіден Абай менен Мәшһүр Жүсіптің кездескендігі ол бір даулы тақырып. Оны біреу кездесті дейді, біреу кездеспеді дейді. Сол себептен мен осы намаз оқығалы бері осы тақырыпқа басымды тықпай келе жатқан адаммын. Себебі біз қазір Құдайдың қай жақта екендігін емес, қазақтың берекесінің қай жақта екендігін іздеуіміз керек, Нартай. Себебі Құдай тағала қай жақта десе де ол жоқ болып кетпейді. Құдай тағаланы аспанда десе біреу, я болмаса біреу жүрегімде десе, я болмаса біреу еңбек еткенде білегімде десе, одан Құдайдың дәрежесі түсіп қалмайды. Сондықтан мен әрдайым айтып келе жатқан нәрсем, Құдайдың мекенін іздемеңдер. Құдайдың мекенін іздемеңдер. Құдай тағаланы әрқашанда оның қолдаушы екенін, қорғаушы екенін, оның еңбек еткен адамның еңбегін жемейтіндігін, оның әрқашанда бізге жақын екенін, күре тамырымыздан да жақын екенін сезініңдер. Өйткені қазір қазаққа не керек? Қазаққа Құдайдың қай жақта екендігі емес. Біздің тыныштығымыздың, берекеміздің көзі қай жақта екенін білу маңыздырақ та. Себебі. Бұл қазақ ғалымдары, үлкен діни ғұламалар медреседе, мешітте Құдайдың сипаты жайында таласқан, тартысқан. Мен мынау қатты радикал кеткен жігіттерге әрдайым айтам. Сендер Құдайдың сипаты жайында таласты, халыққа алып шықпаңдар. Ол халық көтере алмайды. Халыққа не керек? Халыққа әке шешесін сыйлау, бала шағасын адалдан асырау, құбыласын танып, Құдайын ұмытпау болды жеткілікті. Сол себептен де қазақ әрқашанда Құдайдың мекенін іздемеген, Құдайдың ризашылығын іздеген. Біз Құдайдың мекенінен гөрі Құдайдың ризашылығын іздеген халық болса ұтамыз қазіргі уақытта. Сондықтан кімдегім осыны даудамай қайландырған болса, кімдегім осы тақырыпты қарапайым халыққа алып шығатын болса, күнделікті өзінің еңбегімен, бала-шағасының қамымен жүрген адамға алып шығатын болса, бұл бүлікші адам болып есептелінеді. Міне, менің келіспейтін жерім осы жер. Сол себептен мен әрдайым ақын ретінде, кешегі Мәшһүр Жүсіпті оқыған, Шәкәрімді оқыған, Абайды оқыған, Ыбырайды оқыған адам ретінде айтамын. Ей, Абай не деді? Абай айтты, Құдайдан қорқып, пендеден ұял деді. Құдайдан қорқсақ, пендеден ұялсақ, еңбегімізді саусақ, біз үшін ең басты нәрсе сол. Біз мұсылман екенбіз дейді. Құдайдан тілейді екенбіз. Дұрсақ. Бірақ бізден басқа мұсылмандар құр тілекпен отыр ма? Жер жүзінде 300 миллионнан астам мұсылман бар. Олардың ішіндегі зор мемлекет Түркия. Біз не қылып отырмыз? Біз жан жақты жасағанға күзеттіріп қойып отырмыз деп жазған екен да өз кезінде. Жалпы осы сол сөз айтылғаннан бері де әзір күнге дейін көп нәрсе өзгере қоймаған сияқты. Жалпы әлі сол маңдайға қашан жазар екен деп күтіп жүре беруіміз керек пе? Осы шында да Міржақып атамыз айтқан өте өткір мәселе. Біз жаратушыдан сұраймыз, оған тәуекел етеміз, одан үміт етеміз. Бірақ еңбегімізді сауу, ол нағыз пайғамбардың көрсетіп кеткен жолы. Тіптен пайғамбар алейхиссалам үйінде аш жатқан адамға айтады, көшеге шық дейді, себебін жаса дейді. Біз көп жағдайда кісімен тіл табысамаймыз, немесе қырсығамыз, бірақ секіріп шығып, бірақ секіріп түсіп, аз уақыттың ішінде үлкен нәтижеге қол жеткіміз келеді. Азға қанағат етпейміз, тиыннан теңге құрастырғымыз келмейді. Сөйтеміз де оны біреуден көреміз да.
özümüzdün münezimizden, jürtpen tül tabısamay atkın kırsıqtığımızdan, takaparlığımızdan, tartkan tuskanımızdan, tartkanına jaramay jatkandığından görmeyimiz. Biz özümüz jayında ülken oydun, ülken bir nersenin egesi bop sezinemizde, biz ayak asından bir taqqa oturumuz gerek, ayak asından bir atqa oturumuz gerek, ädegende ülken bir bayık betip, ülken bir kürmetke ege bolu gerek siyaqtı bir zor sınıp jüremiz. Sonun sebebine ne şarua bitpeydi, ne Kudaydan dürüstap suray almayımız, ek ortasında dammay, dalbasılıp kalamız. Mirjakıp atamızdan aytıp otkanı sol. Sonduktan biz damu degen ne? Damudun bası kisimen tül tabısu, Nartay. Ne üçün jürttar Şimkenttiklerdi kide er türlü ajuvağa mingestirip aytkısı keledi? Sebebi ol jerde bäsekelestik basım. Eger sen kisimen tül tabısıp, jolun taup, iş jasamasan, kalganın kalgan. Sol siyaqtı, her adamda kısmen tül tabısu, iskerlik, istin közün tabu degen sipatlardı biz boyumuzdan tabuğa tırsuğumuz gerek. Sonda gana Mirjakıp atamız aytkan uayımdan, karab oturup, kaljıraudan şağımız. Mına bir sorağa kajan, akida meselesi töngüreğinde tabur sıraqtı otırdı, jaltına salafizmde taqiya jasau deytin oğum bar deyimiz. Негизинде жан шаригат боюнча басыңа хатер төнсө бир өмүр мен өлүмдүн арасында калып койсоң, диний наным сенимиңди аман калуу үчүн жасырууга болот дейди осылай. Жалпы тахия жасау дейтин угумга сиздин көз карашыңыз калай? Жалпы тахия жасау деген бул нагыз мынау ахли суннет жамаат дейбиз го, мусулмандар 4 мазгап, оларда жок кагыйда бул. Мен канчама жерден сурастырдым, ондай тахия жасау негизги оюңду жасыруу деген нерсе жок, себеби диниңди жасыруу деген нерсе жок. Ол үткөнү себеби, маселен мен бир иш коюмду жасыратындай менин өмүрүмө кауп төнүп турган жок. Ол канча адам ишке дүйнөсүн жасырган менен аны баары бир Кудай ашат. Ол нерсе баары бир белгилүү болот. Сондуктан эки жүздүк кылмай şın sipatın menen, şın köz qarasın menen ömür sürüden artık nerse jok. Jalpı taqiya jasau, ol adaskan ağımdardın arasındağı bar qağıda, ol kanday ağımdar, kanday neler, oğan bizden qatısımız jok. Bırak men ol nerseni koldamayım. Mına bir sıraq ben tüyündegim kelip otur. Jalpı hazır endi bizim elimizdegi de, älemdegi de mına geosiyasi jağdaylar, siyasi jağdaylar kün sayın, minut sana özgerip jatır. Түрлі сайлау дейміз, басқа дейміз көріп жатсыз ба? Жалпы қазіргі күні осы зиялы қауым, зиянды қауым деп екіге бөліп алатын болдық өзіміздің зиялыларды сіз айтпақшы. Жалпы осы қазіргі күні қазақ қоғамында болып жатқан қайсы дүние сізді қатты алаңдатады? Қатты алаңдататын нәрселер баршылық, Нартай. Себебі біз қайталап айтқандай өтпелі кезеңде өмір сүріп жатырмыз. Әлі толық бір жазыққа шығып кеткен жоқпыз, даңғыл жолға. Сол себептен аз халықпыз. Оның үстіне біздің сапамыз бір текті емес. Әбден ұрылған, соғылған, екі тілде сөйлейтін, екі танымда ойлайтын, ділі бөлек, сондай тілі бөлек, шұбар қауым боп отырмыз. Сол себептен біздегі ең алаңдайтын нәрсе, біз асығамыз. Біз отбасы құрсақ, тез арада әйеліміздің жақсы әйел болып кетуіне, күйеуіміздің керемет жігіттің сұлтаны болып кетуге асығамыз. Сөйтеміз де оны күтпестен шаңырақты ортасына түсіреміз. Қазір Қазақстанда ажырасу, Қазақстан бойынша бір жылда қосылғандардың ажырасу үлес салмағы 3-тен 1-ге, Алматы қаласында 2-ден 1-ге жетті. Бұл нені көрсетеді? Алексейменнің біреуі ажырасу. Иә. Бұл нені көрсетеді? Бұл Қазақстан тұрғындарының өзі төсекте басы қосылып, дастарханда басы бірігіп отырған адамдардың бір-бірінің қадірін білмейтін жағдайға жетті деген сөз. Бір төсекте, бір дастарханда отырған адамдар бір-бірінің қадірін білмей жатса, ол өзінен бөлек бір қандасының, немесе өзіне жағдай жасап жатқан биліктің, немесе басқа да бір адамның қадірін білет дегенге мен сенбеймін. Біз сондай бір алаңдайтын нәрсе, біз бір-біріміздің адам ретінде қадірін білмей бара жатырмыз. Біз ғылым мен техниканың дамуы арқасында, батыс ғалымдар айтқандай, суда жүзуді балықтан артық меңгердік. Аспанда ұшуды құстан да бетер меңгердік. Бірақ бізге ендігі қалғаны қайтадан дұрыстап адам сияқты өмір сүру деген екен ді. Сондықтан қазақ қоғамындағы қазір ең алаңдаушылық нәрсе, біз бір-біріміздің қадірімізді білмейтін, бір-бірімізден тез жерінетін, бір-бірімізден тез суынатын жағдайға келіп бара жатырмыз.
şenevnikke şenevnik halktın moyundagı amanatты özünün bir oyda jokta tapkan oljas sıyaktı körötün bop bara jatır. Al endi mına jakta oturgan halk nemese kalam ustagan jazgıçtar biylik degende tek gana bir sınaytın obyekt sıyaktı körötün bop aldı. Ekeu eki bölök bir organizm sıyaktı. Biylik bir bölök organizm, kavım bir bölök organizm. Bir-bir menen her daim ustasıp jüretin. Olay emes koy. Biz bir bütün bir kavım edik koy. Biylikte bar kemşilik, ol kavımdan bastap alıp tur. Kavımda bar kez kelgen problemanı biylik şeşüge müddeli bolu kerek. Osu bir bir-birine degen üylesim, osu bir bir-birine degen janaşır közkaras ketip bara jatır. Burun bay degen kim etin artay? Bay degen ol tek bagatı, dünyası köp degen söz emes et. Ol minezge bay, ol şeşimge bay, ol akılga bay, ol meyirimge bay, ol tuskançılık karım-katnaska bay etin. Osu bir baylıktardın sebebinin onun töngürögünde 20-30 ağayını oğan süyönüp arka süyöp oturatın. Sonun sebebinin ol kimnin kızı turmuska çıkpay jatır, kim köşe almay otur, kimnin üyinde soğum jok, sonun bärin karastırıp oturatın, janaşır bolatın. Sol sebepten de bükül at, mıhtı balvan, mıhtı bäygenin atı sol baydın atımen jüretin. Сол себептен кез келген тулға, кез келген шенеунік осы бір қасиеттерді өзінен іздеп табуға тиісті. Ал біз не істейміз? Біз баламыздың шенеунік болғанын, қызыл диплом алғанын, жоғарғы оқу орнын бітіргенін қалаймыз. Бірақ ол ертең жемқор болып кетеді ау, ертең осы кәсіпті алып жүре ме ау, мынау балам халыққа тұлға бола алмайды ау деген сынды өзімізге қоя алмаймыз. Сол себептен ауылда мал бағатын адам жоқ. Үйткені жақсылап тұрып мал бағатын адамның көбі папка ұстап үлкен-үлкен коридорларда жүр. Үлкен-үлкен дәліздерде жүр. Болсын болмасын. Себебі әрқайсымыз баламызды бір кәсіп меңгеруге немесе бір орта кәсіптің үлкен бір маманы болуға емес. Бір үлкен диплом алып, үлкен-үлкен еңселі есіктердің ар жағында үлкен мінберлерде жүргенін қалаймыз. Болашақ қолынан іс келмейтін жемқорлар менен әртүрлі жағымпаздарды тәрбиелеп өсіріп шығарамыз. Әрқайсымыз отбасымыздағы осы қағидаларды егер қатты қарайтын болсақ, осы нәрселерге мән беретін болсақ, онда біз жауапты қоғамға айналар едік. Онда біз кіжінумен емес, әлгі кедейдің күні кіжінумен өтеді деген сияқты кіжінумен емес, керісінше бір-бірімізді бағалап, барымызды бағалап, соны ұқсатып, үлкен даңғыл жолға түсетін қауымға айналар едік. Рахмет Мұхамеджан мырза, өткірлікке келіп, барлық сұрағымызға тұшымды ашық жауап бергеніңізге, әрдайым туралықтың тізгінін шындықтың шылбырын ұстап, аман-есен жүре беріңіз. Құрметті көрермен, өткір тілдің кезекті саны осымен тәмам. Өткір тіліміз өміршең болсын.